біз билік басына сондай жемқор адамды жіберіп алдық. Ол біздің үлкен трагедиямыз болды. Аға, мен осы бір нәрсені түсінбеймін да. Қанша жесе де жей берсін, енді көп қой. Одан миллиардтап, триллиондап жинасын. Бірақ енді өмір деген өлшеулі да. Өмірден кім кетпейді? Өмірден 30 жыл отырған адам да кетеді, 1 жыл отырған адам да кетеді. Олар сонда, олардың көкейінде не бар? Қазақстан не болса да бәрібір ма? Ертең осы Қазақстанда ел қалама, Қазақстан деген жер қалама деп ойламай ма оқушылар сонда? Жоқ, мынау адам облыста қандай отбасында тәрбиеленді, қандай ұстаздан білім алды, қандай ортада өсті, соған байланысты екен. Бұл негізі өте білімсіз адам. Жай әшейін техникалық училищелерді, нелерді бітірген білімсіз адам, үнекейін қара басын ойлап қалған адам екен да. Бұнда Құдай берген талант көп, өте ақылды, реалист. Так? Бірақ жаңағы қулық сұмдығын, өзіндегі талантын, шешендігін бәрін ол өз пайдасына не қылды да қазақ халқына, мемлекетіне пайдаланған жоқ. Ол мемлекетшіл адам емес еді. Сондықтан ол 30 жылда Қазақстанның жер асты, жер үсті байлығының бәрін тонап алды.